Ассалаумағалейкум, сіздермен әрине, Рома. Бүгінгі видеода біз ана мен осындай сайт аштым. Сіздер маған кіріп ойнауларыңызға болады. Мен қазір Хакер KZ, любой досыңызға ойнауға болады. Міне, оның сайт болса болды. Міне, осы ішіне играть. Мен осындай Майнкрафттар, соны ойнаймын. Так, мен қазір Хакер KZ-ке соғып жіберейін. Иә, достар, міне, Хакер KZ осындай өзіне істеп алған. Мен қазір оған соғатын боламын. Сәлеметсіз бе, кім бұл? Иә, мен ғой, Рома. Рома? Иә. А что там, Михаил? Не болды? Ешқандай бар. Сол сайтты аштым, мен видео түсіріп жатырмын, соған лайк басып кетшейші. О, достар, Рома KZ арнасына тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер. Давай онда. Достар, мен видеоны аяқтаймын. Сау салам.